әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен қауым. Эфирде балалық шаққа саяхат бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Мұқағали Мақатаев атындағы сыйлықтың иегері, құрмет орденінің иегері Айтақын Әбдіқайыр ағамыз. Ассалаумағалейкум аға. Қалыңыз қалай? Аман есесіз бе? Қош келіпсіз студиямызға. Рахмет. Енді біздің бағдарламамыздың аты балалық шаққа саяхат деп аталады. Сондықтан да сіздің балалық шағыңызға біз саяхат жасаймыз. Дайынсыз ба? Тәуекел деп көрейік. Олай болса осындай, енді мынау Мұқағали ағамыздың өмірбаянын зерттеуші үлкен азаматтардың бірі сізсіз қазір. Талай кітап шығардыңыздар, кітапты құрастырып шығардыңыздар, талай еңбек еттіңіздер. Бірақ сондай үлкен азаматтың, үлкен тұлғаның балалық шағы қандай болды екен? Қай өңірде туып өстіңіз? Туған жеріңізден бастасақ. Рахмет. Біз 1947 жылғы азаматтар Ұлы Отан соғысының жеңісінен кейін арада 2 жыл өткеннен кейін ел есін енден жия бастаған кезеңде өмірге келген екенбіз. Мен ес білгеннен бастап байқағаным сол кездің адамдары бір-біріне соншалықты мейірімді, қайырымды секілді көрінетін. Ол кезде адамдарды адамдар іздеп, әлсізге көмектесіп, мұқтажға жәрдемдесіп жүретін бала кезімді мен байқаған. Әкем балшы болды. Осы Мұқағали ағамыздың туған өлкесі Нарынқол ауданы деп аталатын, кейін Кеген ауданы мен қосылып Райымбек ауданы болды. Сол өңірдің Қайнар деген ауылында дүниеге келген екен. 42 айында. Енді кеше бала едік. Бүгін 70 келініп отыр екеміз, Аллаға тәубе дейміз. Тәубе, тәубе. Біздің балалық шағымыз шын мәнінде дәл бүгінгі балалардың балалық шағымен салыстыруға онша келе бермейді. Әрине. Барқыт сымды тапқан балалар киеді. Біздің бала кезімізде. Әдемі бәтіңкені, аяқ киімді тапқан ауқатты адамдардың балалары киеді. Болатынайдан шешелеріміз ақ жейде тігіп береді, барқыттан шалбар сым тігіп береді. Сол бізге үлкен мақтаныш. Дәл сондай күн кешіп жүрсе де, әкелеріміз, шешелеріміз көршілерімен бауырмал еді. Әкем малшы деп айттым ғой, қойшы болды. Өрістес қойшылар қыстығыны қойларын қамай салғаннан кейін шешем марқым шоған абыз дейтін үлкен қайраткер бабамыз өткен сол елдің қызы Жамалдың шайтатты деп, ол кезде сен қайсесің, сен құрмансың, сен алжансың, сен айтсың, сүйіндіксің деп бөлінбейді. Жамалдың шайтатты деп Құрман Қашқынбай деген кісі, Алжан Әбілғазы деген кісі, Құрман Тұрысбек герой дейді кейін, социалистік еңбек ері болып, келіп шай ішеді. Сонда мен сол кісілердің бәрі біздің туысқандар екен деп ойлаймын. Сонда маған тақпақ айт дейді. Әбілғазы деген кісі өзі мықты мерген кісі. Әй, Әбдіқалдың баласы, тақпақ айтты, сен тақпақ айтады дейді ғой деп. Сонда білген тақпағымды айтып берем. Әкем, мынау Қобыланды батыр, Алпамыс батыр, Қамбар батыр дегендерді, ол кезде жыртық-жыртық бір кітаптар әкеледі. Бастауыш сыныптарда оқып жүргенде дауыстатып оқытады. Жалпы әдебиетке деген ынта сол кезеңде басталды ғой деймін. Енді аға, соғыс кезінен кейін дүниеге келдіңіздер. Расында да жаңағы мейірімділіктің көп керек кезінде дүниеге келдіңіздер. Енді мейірімділік әр кезде керек қой, бірақ ол кезде расында да соғыстан келген кездері бір жаңағы еңселерін көтеріп қалып енді ғана дем алып жатқан кезде киімді қойыңыз, ол жаңа тамаққа қолдар енді асқа қолдар енді жетіп жатқан кездерінде дүниеге келдіңіздер. Бірақ қай кездің балалық шағы болсын, жалаң аяқ жүгіріп жүрсек те, ол өзіміздің сол сағынып жүретін ең бақытты кезіміздің бірі. Отбасында қанша адам болдыңыздар, әке-шешеңізден тараған? Шешем марқұм айтатын, жас кезімде
Ағаң да болды алдыңда. Соңында інің де болды. Содан үшеуін қапсың деп. Мынау құжаттағы аты жөні Тоқтасын, бірақ оғысыны қайнарылықтар Тоқтақын деп кеткен, Айтақын Тоқтақын деп. Тоқтақын деген ағам бар. Оғысы 80 келінді, мен 70 келінді отырым. Ортамызда Тамара деген бір әпкеміз бар. Оғысы де сол 70-тің жетеуіне жақындап қалды. Оғысы де кемпір болды, немерелі, шөбірелі үлкен кісі. Содан ағайын үшіміз. Мені жаңағы редактор Мәнір Мейірбек шыны керек өттіп, журналистке оқу жүріп жұмыс істеп жүріп оққан жақсы болады шырағым. Сен сырттай оқы деп үгіттеп жүріп, мен ренжігендей болып, өмір көрсем деп ем, орыс үйренсем деп ем, Алматыға барсам деп ем, аға, мен жіберіңіз деп. Ол кісі үгіттеп жүріп, сырттай оқуға мәжбүр етті да, Еркіні Бітанов ағам қарауынды істейіп, әдебиет өнер бөлімі дейді аудандық газетте. Сонда түскен өлеңдерді қортамын, шағын әңгімелер, хабарларды қортамын. Ауылдағы болған концерттерді жазамын. Еркін Мұғали ағаның адресін жазып берді. Бұрынғы қазіргі Сырбай Мөлін Интернациональный деген көше болатын. Интернациональный 129 20-ші пәтер 1-ші этаж мынаны апарып берді. Мұға, мына бала менің ешкімім де емес. Өзінен үміт күтем, өлеңінен үміт күтем. Неміс тілінен жетелеңіз, оқуға түскісі келеді. Мен неміс тілінен 5-ақ класс оқып, Шегебаев Күркебай деген кісі кезінде немістерде пленде болған екен. Неміс не керек сол кезде? Оғысы кетіп қалғаннан кейін неміс тілін оқытпады. Ректор Закарин ол кезде қазір өнер академиясында қазір. Мындай 5-ақ класс оқығандарды филфаққа. Жоқ, мен журфаққа түсуім керек. Енді шығарып жаз білемін деп. Қысқасы Мұқанға келіп, әлгіне бір. Ей, сен сонда бір жыл жұмыс істеп келдің бе? Сен Еркінмен бірге жұмыс істеп жүрсің бе мына тұрмын? Жап-жас баламын ғой. Сонда сен Әлнұр Қарияның қарауында. Ол кісі деген ауылдың академигі. Ол кісінің өзі оқытып алады, сені тәрбиелеп алады. Мен де сол кісі тәрбиелеген. Деп жол көрсетіп жүріп, кітапханаға қалай бару керек, қандай оқу керек. Неміс тілінен қысқасы жәрдем жасады. Біреулер айтты, ой, сен көшеде сейіл құрып жүрген мұқан, сені оқуға түсіре ме, сен де ұрындың деген сөздер болды. Ересек кісілер. Бәрібір жетелеп жүріп оқуға түсіріп, сонымен мұқанмен ағалы інілі ауылдас ретінде аралас құраласымыз басталып кетті. Мұқаң сол мен істеген совет шекарада 60-шы жылдардың басында қызмет істеп кеткен екен. Ол кісі оқыған интернатта оқығам. Соның бәрі ол кісіні қызықтады ма, бауырына тартып. Жалын журналында өлеңім шығуына, Ренші жасқа өлеңім шығуына алғаш ықпал еткен сол Мұқағали ағам болды. Енді Асылдың көзін көрген, енді Мұқағали ағамызды көрген, бірге араласқан деп сіз айтып жатырсыз. Мен үшін ол ертегі сияқты. Өйткені біз көрген жоқпыз ғой. Тек қана дауысын естіп, теледидардан бір кішігірім жаңағы түрін көргеніміз болмаса, кітабын оқып, сүйіп оқып, жаңағы іздеп оқитын азаматтардың бірі болатынбыз кезінде. Әлі күнге дейін жақсы көреміз ғой енді. Тәуба. Сіздің балалық шағыңызға қайтып келетін болсақ, әкеміз қандай азамат еді? Мінез-құлқы. Ол кісі үлкен бастық болған жоқ. Маған жұрттың көп айтады, әкеңе көбірек тартқансың, аңқалдақсың деп. Кешем орнықты, лау, қатал кісі. Осы қас қабақпен бәрімізді қайырып отыратын. Екеуінің бірі қатал болу керек қой. Иә, әкем аздап домбыра шертіп, ауыл арасында той томалақта айтысады екен. Сол кезде бұл айтыскер әптіқан деп, қыз келіншектермен айтысады екен. Басқа ауылдардан келіп қалған. Ол енді бұрында айтылған нәрсе ғой, бір Діністен деген кісінің біздің елде құрман елі, сол кісінің бір тойында бір өзі Оралпас замандас келіншекпен айтысқанда байтал шауып бәйгіні боқталарсың деген сөзді мүмкін ол кісіден бұрында айтылған болу керек осы. Соны айтқан кезде бауырлары әкемді сабап тастады. Немене біздің қарындасымыз саған байтал ма? Не айтып отырсың деп. Сонда енді қысқасы айтысқа түсіп, ыңылдап домбырасын тартып жүретін. Сізді оның шығармаларыңызды алып келіпсіз. Сол балалық шақ немесе туған ел жайында жазғандарыңыз болса, бір-екі ауыз оқып берсеңіз. Енді мен Мұзафар ағамыз, Тұманбай ағамыз, Қадыр ағамыз сияқты көп кітап шығарған жоқпын. Мына Иранбек құрдасым сияқты бір 5 зір жинағы шықты, Мұқағалиға қатысты, өміріне, шығармашылығына байланысты. Мұқағали
Хантаңырдың мұзбалағы Мұқали Дастан деген үш кітап шықты. Сол 7-8 кітап жалқаулық қой, 70-ге келіп отырмыз ұялмай, оғанда тауба дейміз. Бізді бес ора болатын сағаттар кетіп қалды, баққожалар кетіп қалды. Торғай өңірінен досым еді Кеңшілік Мырзабек кетіп қалды. Қызылорда өңірінен жарасқан Абдырашев кетіп қалды. Асқар Кіребаев деген жақсарасқан достар еді. Енді менің туған ауылым Қайнар дедім ғой, мына кішкентай өзіңді оқып бере салайын. Қаршадай кезім сендеткен, балағым шаңға малынып, есімнен кетпес сол көктем, отырмын қазір сағынып. Армысың, Қайнар, ауылым, бармысың, туған бауырлар, құшағынды өткен балғыным, осындай шағын ауыл бар. Қаракөз қызбен сырласып, іңкәр боп өткен ауыл бұл, жастықтың жырын жырласып, тұлпар боп өткен ауыл бұл. Кейін қап белес жолдарым, азамат болдым міне мен, өзіңі бүгін жолдадым, ол сәлем, осы жыр өлең деп 70 жасымда қайнарлықтар көріп отырса, осы менің сәлемім деп қабылдасын деп отырым алмады. Керемет. Жаңа әкем туралы сұрап қалдың, әкем марқым, кейде айтам, үйдегі жеңгең айтам. Егер әкем қамбашы болғанда, есепші болғанда, дүние құрауға, бақуатты, ауқатты болуға тәрбиелегенде қолымнан келер еді. Бірақ ол кісіде ондай мақсат болған жоқ. Сондықтан мені сөкпе, аш емеспіз ғой деп үйдегі тәтеме қалжыңдап қоямын. Әкем марқұм тірісінде көп айтқан, аш қалсаң да арды таза сақта деп, баспайды үшін басқаларды сатпа деп. Бір әкенің парызы ол түк емес, ең әуелі ел парызын ақта деп. Маған талай қараушы еді салмақ пен, болашақты күні бұрын болжаған сұңғыламай, неткен зерек ардақтың, жолдарғанша бабаларың баспаған, асулар бар, біз аңсаған, аспаған, бақыт қасыр келе жатыр сендерге. Сен есің құшағыңды аш балам. Бақсанама, алтынды да, жақұтты, адам мәнді өмірімен бақытты. Деп жатты да көзін жұмды ол мәңгілік, сол ғибраты жадымда жүр, жаңғырып деп. Мен осыны өз балаларыма да айтар едім. Әрине. Балаларымның балаларына да айтар едім. Дүние жи деп балаларыма айтқам жоқ. Олар жинаған жоқ. Бірақ көштен қалғамыз жоқ. Осы жүрісімізге тәубе дейім Алматы. Енді осы әкеміздей сізге айтқандай, балаларыңызға айтсаңыздар, дүние деген жиналады ол. Дүние деген адам тірі жүріп, тұрысын жұмыс істеп жүрсе, тура осылай тәрбиеленіп жүрсе, ол дүние өзінен өзі келетін нәрсе. Ал балалшаққа қайтып келетін болсақ, сіз қандай бала болдыңыз? Зерек болдыңыз ба? Сотқар болдыңыз мені... ба? Тентек болдыңыз ба? Мысалы, мені жасымдан бір көшкен талай жігіттер кетіп қалды. Соларды ойлайсың, бала кезімізде аргонит деген белесебет болады. Оның өзін әзер қолы жеткендер мен еді. Әкем бір танасын сатып, бір аргонит әкеп бергенде, мен өзімді бір патшадай көрдім. Көрші балалар кеп сипайдан ана. Ей, байқаңдар, қолдарың теріс сұңып қалады деп сүртіп қоямын. Кейін сол рақым қайнардан шыққан Болатбек, Серік, Бақыт деген жігіттер бір-бір арленік алдық. Мал өрістен қайтады, қой сиыр қайтқанда арленікпен шығамыз, құрық жасап қойып жарысамыз. Жаңа қандай бала болдың, аға деп отырсың ғой. Сонда велосипедпен қаттырақ жүреді екен. Сонда әскерден келген ағаларының белдіктерін алып келеді, жұлдызы бар. Қалың былғары, соны бәске, озған адамға ана белдікті береді судья, ағаларымыз. Сөйтіп үш белдік ұтып алған. Жаңа менің басында айттым, сабағым жақсы болды, бірақ кішкене шатақтау болады екен. Ана мұрыннан кішкене ақбоз аты тылтылдап тұратын балдарға тиісіп қояды екен. Өзім кішкентай болып, біреулерді ұрып қояды екен. Сонда мұғалымдарым ауданы кезінде жүргенде айтты, сен хулиган едің, сені журналист болады деп ойламай бегей. Тәртібің түзеліп кетіпті сені деп қалжыңдап қояды. Қысқасы, Бердібек ағамызға ұқсаған мінез болған болу керек. Біздің өлкеден енді көрермендер білмейді емес біледі ғой. Бердібек Соқпақбаев шыққан, Мұқағали Мақатаев шыққан, жаңа Баққожалар, Тұрлыбек Мәмесейіт, Биғайша Медеуова,
Батық Мәжитұлы, мына Орысбек Сәрсенбаев, Берік Садыров, бір шоғыр мықты-мықты жігіттер шыққан ғой. Осы өзіңіздің, енді сіз ақын жазушысыз. Сіздің көзқарасыңыз маған қарағанда басқаша. Табиғатты қарағанда, тауды көрген кезде басқаша қарап ойлайсыздар. Өзіңіздің ерекше жақсы көретін жерлеріңіз ауылда бар ма, қай жер? Осы ауылға барсаңыз аңсап сол жерді барып отырып. Мен сағаттармен салыстырғанда, мына Баққожа марқұмдармен салыстырғанда ауылда көп жүріп қалдым. 19 жасымда жаңа айттым мектепте жүріп. 37 жасқа шейін аудандық кезде жұмыс істедім. Бірақ күні бүгінге шейін ауылға барсам, сол ауылға мен бірінші келе жатқан сияқтымын. Осындай сұлу табиғатты, осындай тауды, осындай орманды неге тастап кеттім деп. Іштей ойлайсың, бірақ тіршілік ету керек қой. Күйеу балам, кенже қызымның жолдасы, Қызылорда өңірінің баласы, екеуін бір алдыңғы жылдары арнайы машинамен алып шығып, елді жерді аралаттым. Сонда атаны ұрылам күйеу баламның. Айтады ғой, папа, осындай әдемі жерді тастап, несіне кеттіңіз? Бір сайдан үй соққызып алып, өлеңіңізді жазып жатпадыңыз ба? Онда мен сендерге қалай жердім десем. Кішкене соғымның етінен жеп жатқандарым анда-санда. 5-10 теңге қажет кезінде жердім десіп жатқаным, мен осы жұмыстың арқасы ғой. Енді аудан бөлінгеннен кейін елдің бәрі жаппай көшіп кетті, тәуба енді бөлініп қалады деп бір қуанышты хабар айтып отыр, енді оны уақыт көрсетер. Енді ол енді заманның өзінің бір... Сіздің мысалы кішкентай кезіңізде, туған кезде аудан қосылып бөлінген болады. Солай ғой кезінде болды. Қазір де міне сол қайталанып жатыр. Ол да қайтадан бөлінеді, қайтадан қосылады. Ең бастысы мына қазағымыздың ырыс берекесі. Сіз егер де ол жақтан бері қарай көшпесеңіз, біз ол жақтың әдемілігін қайдан білеміз? Иә. Осында келмесеңіз, кітап шығармасаңыз, мынандай өлеңдер жазбасаңыз. Әйтеуір қонақ болып келіп отыр екенсіз. Бағана оқыдыңыз. Тағы бір екі өлеңіңіз болса, оқып есте қалсын дейміз. Енді көп ел сұрайды, сіз Мұқағали туралы үш кітап жаздыңыз, бір ауылдансыз ба деп. Біз көрші ауылданбыз. Арамызда Қаратау деген тау ғана бөліп атыр, Қарасаз бен Қайнардың арасын. Егер Мұқаң тірі болып, Қарасаздан шықса, мен аға менде 70-ге келдім деп, бір жүрдек атқа мініп Қаратау қарай шықсам, екеміз жарты сағатта кездесеміз. Бірақ енді Мұқаң жоқ қой. Мұқаң туған ауылдан еркіне бітеніп деген мықты ақын шыққан, өмір бақи Нарынқолда қызмет істейтін Нарынқолдың Қарашырғанақ деген кішкентай тоғайының шетінде жатыр ма. Еркін мен Мұқағали. Қарасаз ауылы, қарасу бойы, қос ақын, оңаша сәтте бір-бірін жиі тосатын. Ауылы ортақ, Еркін мен Мұқағалидің 50-ші жылдар, екеуі донда жас ақын. Қазақ жырының құлагердейін дүлділі, аңқылдап Мұқаң, әй, Еркін деді бір күні. Күндердің күні мына еңгіліс қалқозы аталса менің атыммен ұнай ма бала? Ағаңның осы тірлігі, жасырам несін, бағым бір жанбай қажыт той, талантты танып бағасын берер қалық қой. Еркін ыржиып күліп, бұзылды аспан, ал Мұқа, онда тұрайық. Ағасы айтса, тағама оған інайып, ауылдың аты бұйырып жатса өзіңі жаман арқын Еркінге, ауданның даты алайық деп қарқылдап күліп, Мұқаңының қолына ұстап екеуі Қарасазға кіріп кетіпті дейді. Мұны көрген адамдар айтқан, мен сол үшінші кітабымда Еркін мен Мұқағали деректі баллада деген бір шағын баллада бар, содан үзінді оқып отырған жайым бар аңдады. Керемет, енді арасында да өзіңізбенен сол Мұқағали ағамыздың өзін көрген деп отырмыз. Өлеңдеріңізді есіп сусындап, мынау өзіңіз білесіз ғой, жарты сағат емес, үш күн айтсақ та бітіре алмайтын әңгіме. Балалық шақ, сіздердің жас кездеріңіз. Тұлға сол балалық шақтан бастап, өзі ағырындап, сол кезден бастап, өсіп, сол кезден бастап, өніп, содан бастап, аяққа тұрып, түзеледі. Енді соның бірі өзіңізсіз. Біздің енді жарты сағаттық қана бағдарламамыз, сондықтан да оған бәрі сіздің балалық шағыңыздың оннан бір бүтін емес, мыңнан бір бүтін сидыра алмаймыз, бірақ әттең аятты. Рас қой. Сондықтан да осы студиямызға келгеніңізге мыңда бір рахмет. Ал енді құрметті көрермен қауым,
Бізде бүгін қонақта болған Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Мұқағали Мақатаев атындағы сыйлықтың лауреаты, құрмет орденінің иегері Айтақын Әбдіхал ағамыз. Балалық шаққа саяхат бағдарламасында арналған уақытымыз осымен аяқталды. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.